Аяқ қамыр кесенесі, Қарағанды облысы, Ұлытау ауданы, Жезді ауылынан солтүстікке қарай 8 шақырым жерде, Жезді өзенінің оң жағалауында Аяқ қамыр деп аталатын орта ғасырлық қаланың жанында орналасқан. Кесененің сәулеттік композициясы босағалы, күмбезді құрылыс. Іргетасы тастан, қабырғалары күйдірілген кірпіштен қаланған. Кесене орта ғасырлық қаланың атауымен Аяқ қамыр деп аталады. Оны жергілікті халық Темір Құтлық ханның есімімен байланыстырады. Темір Құтлық Тоқтамыстың немере жиені. Шежіре, аңызда айтылған мәліметтер ханның осы өңірлерде өмір сүргендігін дәлелдейді. Соңғы жылдары жүргізілген археологиялық зерттеулер негізінде кесенеде жерленген ер адамның мүрдесі екендігі және зертханалық талдаудың нәтижесінде оның 14-ші ғасырларда өмір сүргендігі анықталды.